Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Мейірлан Алтынбек. Өткен жылы облыс бойынша 3434 лауазымды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Бұл туралы бүгін облыстық еңбек инспекциясының мамандары баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Сондай-ақ 2014 жылы өндірісте 137 адам зардап шеккен, оның 69-ына арнайы зерттеу жүргізілді. Жұмыс орнында қайтыс болғандар саны 33. По итогам этих расследований барлық орын алған қайғылар бойынша арнайы тексеру жүргізілді. 28 материал құқық қорғау органдарына берілді. Сондай-ақ 5 материал сотқа жіберілді. Өндірісте зардап шеккендердің басым бөлігі Қазхром өндіріс орталығы, Қазақстан темір жол құрылымдық бөлімшелерінің қызметкерлері және мұнайшылар. Бүгін халықты жұмыспен қамту мәселесі де айтылды. Облыста 1836 жаңа жұмыс орны құрылған. 2034 азамат жұмысқа орналасты. Облыс кәсіп орындары мен мекемелерінде 404 әлеуметтік жұмыс орны ашылды. Оның 121-і жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы бойынша. Оқу орнын тәмамдаған жас түлектердің 327-сі жастар тәжірибесі бағдарламасы мен аудандарға жіберілген. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Алтынбек Әмірғалиевтің айтуынша, облыстағы әлеуметтік жағдайы төмен 59856 азаматқа 278,6 миллион теңге әлеуметтік және материалдық көмек берілген. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетінде бүгін түлектерді жұмыс орындарына бөлу басталды. Ақтөбеден бөлек жұмыс берушілер көрші өңірлерден де келген. Олар жас мамандарға таңдау жасады. Оқу орны болса, алдымен жергілікті сұранысты қанағаттандыруды көздейді. Ақтөбеге негізгі пән мұғалімдер және орыс тілінде білім беретін педагогтар жетіспейді. Айман Болатқызы сабақтайды. Тамырлан Дәриябаев Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетін дефектолог мамандығы бойынша бітірген жатыр. Ол 4 жыл бойы мүгедек балаларды емдеу, оқыту, түзету жұмыстарын жүргізу, психологиялық, педагогикалық бағытта көмек көрсетуді меңгерді. Дипломын қолына алысымен дайын тұрған жұмыс орнына барып қызметке кіріседі. Оған жолдама Қобда ауданындағы Талтысай орта мектебіне берілді. Мен медициналық мамандыққа көп өзім жаным сүйді. Сондықтан осы педагогикалық мамандықтардың арасында медицинаға көбірек жақыны осы дефектология мамандығы екенін білдім. Және де қателестім деп ойламайым, дұрыс шешім қабылдадым деп ойлайым. Себебі біз осы мамандықты игере келе, мен өзім болашағыма мақсаттарым, көз қарастарым, мүмкіндігі шектеулі балалардың педагогы ретінде болашаққа, ондай балаларға көз қарасым мүлде түбегейлі. Жақсы жаққа өзгерді деп ойлаймын. Тамырлан білім грантының иесі, сондықтан түлекке сұраныстың бары рас. Оны жұмысқа шақыртқан Қобда ауданының әкімдігі баспанамен қамтуға уәде еткен. Көтерме сыйақы да беріледі. Тамырлан секілді биыл Жұбанов университетін білім грантымен оқыған 441 түлек бітіріп жатыр. Ал диплом алатындардың 128-і ауылдық квотамен оқығандар. Олар жолдама бойынша белгіленген жұмыс орындарына жөнелтіледі. Егер ұсынылған қызметке орналаспай өз таңдауын жасаса, түлек 4 жыл оқыған үшін ақы төлейді. Біздерде ауылдық квоты бар. Біздерде бірінші тарапынан біздер ауылдық квотаны қамтамасыз етуіміз керек. Себебі мемлекеттік тарапынан ол қадағалауда. Біздерде финансовый центр бар. Олар мысалы сондай біздерде зам бар, постановление. Олар өзі сол сельский квота бойынша жіберген жеріне бармаса, олар 4 жылды ақшасын олар қайтару керек. Сондай біздерде сол мемлекеттің қаулы бар. Біріншіден сол ауыл квотада баратын адамдарды біздер қамтамасыз етуіміз керек. Жұмыс берушілер көрші өңірлерден де келген, алайда алдымен Ақтөбенің сұранысын қанағаттандыру қажет. Облыстық білім басқармасына 318 мұғалім керек. Бүгін 172-сі түлектер арасынан табылды. Биылғы жылы 318 орын болып тұр. Былтыр 398 болған. Биыл енді оған қарағанда төменірек. Жастар себебі тұрақтап жатыр, орындарына келіп кіріскен. Ауылдық жерлерге 200-дің үстінде. Енді ең басты біздің қиындығымыз жыл сайын осы қайталанып, соңғы 3 жылда математика мамандығы, орыс тілі әдебиетінің мамандарына жетіспеушілік көп. Биыл мысалы 63 маман керек математик, былтыр 65 керек болды. А соңғы 3 жылда біздің жоғары оқу орнын бітіріп отырған математик түлектері аз болып тұр. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетінің дипломы биыл 2400 қыз жігітке беріледі. Соның 1020-сы педагогикалық мамандық бойынша. Бұл мұғалімдерге деген сұранысты қанағаттандыра алмайды. Біздер мына білім басқармасынан берген потребностьті біздер полностью жабылмай тұрмыз. Сондай мәселе мысалы химия, математика, физика, әсіресе орыс топтарында. Себебі орыс топтарында мына мысалы түлектер көбісі неге Ресейге кетіп қалады, осы жақта қалмайды. Жалпы
тағы бір айта кететін мәселе, қиын біздерде мамандықтар бар. Олар физика, химия. Неге? Себебі біздерде 4-ші пән дейтін профильный предмет бар. Сол біздің түлектер соны көбінде таңдамайды. Олар таңдайтыны география, биология, мысалы медицинский университетке баратын адамдар, солар бізге сосын сол жақтан түсалмай біздерге келеді. Мұғалім мамандығының мәртебесін асырып, жастардың осы кәсіпке қызығушылығын ояту үшін түрлі шаралар қолға алынған. Республикалық деңгейде үздік педагог, сынып жетекшісі секілді байқаулар өткізіледі. Шалғай ауылдарға жас мамандар тарту мақсатында баспана бір жылғы көтерме сыйақы мәселесі шешілген. Педагогтардың жалақыларына да санат бойынша пайыздық үстемелер қосылады. Айман Болат қызы Сергей Калашников, тәулік. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Студенттер тыл ардагерінің соғысшылдардағы өмірін білді. Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінің студенттері 95 жастағы Сапия Ниязоваға барып тілдесті. Жастарды қуана қарсы алған ардагер елбасына күн туған сәттегі ел тірлігімен бүгінгі бейбіт өмір туралы баяндап берді. Жастарға айтар тілегі жарқын болашақ, қан майданда жанын берген ата баба арманын іске асыру. Сеген жұмыстарымның қызығын көріндер, мұны кешегі одан соғысында жоқ болып, сендерге мұнызай кеңдіргенін алып беріп кеткен кісілерінің артында қалған ұрпақсыңдар, қайғайсыңда. Соның қызығын көжегірдің қызығын көріндер, соғысылердің қалдырып кеткен несін орындыңдар атақтарын. Ел үшін кетті, жер үшін кетті, отан үшін кетті. Арманына жетелмей кеткен кісілер. Сапия әже алтын алқа егері, 9 баланың анасы, соғысшылдары Алғауданы Амангелді ауылында еңбек еткен. Қаладан 90 шақырым қашықтықта жатқан ауылға өгіз арбамен тұқым тасып, егін екті. Күн түн демей жұмыс істеп, майдандағы ерлер үшін жанын аямады. Жұмыстың ауырлығына жасымады, мойымады. Бұл жылдар туралы естелікті естіген студенттер де қарияның бүгінгі тың көзқарасы мен денсаулығына қайран қалды. Айта кетейік, Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университеті биыл 100-ге жуық тыл ардагерін жеңістің 70 жылдығымен құттықтап, студенттерге өнегелі кездесу ұйымдастырады. Жарқын болашақ жастардың қолында. Бүгін осындай атпен қоныс спорт сарайында облыстық мамандандырылған Қазақ-түрік лицейі оқушыларының жобалары қойылған көрме өтті. Шара елімізде 2 жылдан соң өтетін экспо көрмесіне орай ұйымдастырылды. Көрменің мақсаты мектеп оқушылары қызға айналысып жүрген жобаларды таныстыру, өзге қатарластарына үлгі ету. Абыл Бақытжан Қазақ-түрік лицейінің 7-ші сынып оқушысы, қазақ тілі пәніне баса ден қойған. Мектеп қабырғасында өтетін талай олимпиадаға қатысып жүр. Оның таныстырған бүгінгі жобасы қазақ тілін жетік меңгеруге арналған. Бұл ойынның мақсаты қазақ тілін жақсы білмейді, бірақ сөйлеу білетін сол адамдарға арттыруға, және сөздік қорын арттыруға қолданылады. Бұл көріп тұрғанымызды мына бір шырпыдан естелік апай екіміз. Бұл жерде үш сөз болады. Үш сөз, біріншісі синоним, амоним, ішінде антоним болады. Бұл бала синонимін, және де амоним, антонимдерін табу керек. Сонда бұл қазақ тілін баланың сөзі қоры көбейеді. Бұлар 10-ші сынып оқушылары Шамиль мен Жантөре. Физика пәнінің мұғалімі берген тапсырманы орындаймыз деп, интернет арқылы ізденіп су қысымымен қозғалатын шөмішті пластик пен медициналық шприцтерден құрастырған. Айтуларынша құрастыруға шамамен бір апта уақыт кеткен. Бүгінгі фуарда біздің жасаған проектіміз осы гидравликалық трактор болып табылады. Осы машинын біз жалпы 5 күнге жуықтай жасап бітірдік. Бұл идеяны интернетте көптеген материалдарды ізденіске шолығып, және де осы материалдарды тауып алып, осындай гидравликадан және де тек қана сумен жұмыс жасайтын тракторды жасауға тырыстық. Негізі мына жақтары қосылуға өте қиын болды осы жерді. Содан біз негізі дрельмен істеп, соны тесіктерін істеп. Көрмеде барлығы 70 жоба таныстырылды. Олардың біреуі екіншісінен асып түсет. Көрем деп келгендердің үлкен қызығушылығын туғызды. Келушілердің көбі қаламыздағы мектеп оқушылары болды. Мақсатымыз балаларын біліміні көтеру. Теорикалық жөнден лисеімізде көрген білімі осы жерде көрмеде балалара практикалық жөнде көрсету.
kala mekteplerden gelgen okuşularga osu bizim balalarımızın isteken jumusları körsetu, osu balalara da kömektesu, onları kızıktıru. Назарға ұсынылған жобалар арасында роботтар да, күнмен қозғалатын шағын көліктер де, химиялық реакциялар да, тіпті бір қарағаннан көзді алдайтын заттар мен адам рефлексін тексеретін айла тәсілдер де бар. Мәселен, темекі түтінінің мақтаға сіңуін көрсететін жобаны ең өзекті зерттеудеге болады. Шылым шегушілердің күннен күнге көбейіп бара жатқанын ескерсек, аталмыш жоба түтіндеткен азаматтарды бір ойлантары сөзсіз. Қазақ-түрік лицей оқушыларының жобаларын тамашылауға келген құрдастарының таңданысында шек болмады. Әр келуші өзіне жақын саланы таныстырған жоба маңына барып, суретке түсіп, естен кетпес мағлұмат алуға тырысты. Мейірлан Алтынбек, Қанат Тасбағанбетов, Тәулік. Қорғаныс министрлігіне қарасты әскери техникалық мектепте 40 күн бойы қару ұстап, әскери іс-қимылдарға машықтанған 60 сарбаз бүгін оқуларын аяқтады. Жігіттер салтанатты түрде ант қабылдап, қолдарына курстан өткендігін растайтын құжат алды. Бұл сертификат кейін әскери билетке ауыстырылады. Әскери техникалық мектепте 35 күн программа бойынша оқып, сол оққаннан кейін әскери неге резерв деген, әскери біздің қатарымызға резерв деген куәлік алады. Сол куәлікпен әскери билет алып, әскери билеттің ішінде бәрі жазылу тұрады, мынадай сабақ оқыды, бұл әскерге жарамды адам деп, сонымен ол құжатпен өзі қалаған құзыретті органдарға, басқа да органдарға әр жерге жұмысқа тұра бере алады. Сарбаздар курс бойы казармада тұрып, кәдімгі әскери тәртіппен өмір сүреді. Мектептен қатардағы жауынгер ретінде атқыш мамандығын алып шығады. Ал әскери билетіне әскери қызметке дайын деген белгі соғылады. Әскери техникалық мектепте оқитындардың жас шамасы 22-27-нің аралығы. Олар түрлі себептермен әскер қатарына алынбай қалғандар. Оқу ақылы 263 мың теңге. Осы жылы әскери техникалық мектепте 480 сарбаз курстан өтеді. Жауынгерлердің жаңа легі алдағы дүйсенбіде қабылданады. Бүгін қалалық мәдениет үйінде сол ұлы жылдарға басымызды иеміз атты хор ұжымдарының байқауы өтті. Жеңістің 70 жылдығына арналған. Ұжымдар әскери патриоттық әндері орындады, сондай-ақ байқау талабы бойынша қазақ сазгерлерінің әнін орындап, акапелла жанрында ән шырқау шеберліктерін көрсетті. Байқауға қаламыздың 13 хор ұжымдары қатысып жатыр. Оның жаңағы хор ұжымдары орта мектептерінікі, мектептен тыс өнер ордаларынікі, сонымен қатар қаламыздың жоғарғы және арнаулы орта оқу орындарынікі, 26 жастан жоғары жас ерекшелігі бар, соған мысалы қаламыздың өнер мекемелерінің де хор ұжымдары қатысып жатыр. Жеңістің 70 жылдығына арналған фестивальге 7 мен 26 және одан жоғары жастағы үміткерлер қатысты. Арасында өз қойды, кәсіп қойды ұжымдар бар. Жеңімпаз және жүлдегерлер қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің марапатына ие болды. Сондай-ақ 9 мамырда өтетін гала-концертте өнер көрсетеді. Жұманың басты жаңалықтары осындай. Назар салғандарыңыз рахмет. Демалыстарыңыз сәтті өтсін.